Doğru. İstegесін? Мен ештеңе істеген жоқ. Қате ғой сол. Бұндай малдарды аямау керек қой. Шық, бер қарай, жақсылап қарай. Таныдың ба? Жоқ. Онда вообще жақсы. Мен сен таныдым. Арам көздеріңді, жалбыраған шашыңды. Аламан қайда ей? Айдар деген сен бен дайындауында келеді өзі олсан. Шық. Мен сені де, Аламанды да, қасындағы күшіктеріңді де түптеріңмен қосып құртамын. Айтпақшы. Мынаның қалтасынан шықты. Твою мать! Чё там? Нура? Мал? Мына қиқнау? Ол өзімдікі. Өзіңдікі ма? Нура, мен мынаны, қара, мына белгісін қара. Қызыма сыйлағым. Нұр шынын айтып отқан жоқ. Шынын айтқанша до конца қина. Тырнағын астына енетік. Все. Надо будет жоғалыстыға саламыз, Так, көтеріліп жақсылап отыр ол. Так, шашты қалай аламыз? Жан-жағынан ба? Жоқ. Сенің шашыңа химия саламыз. Ана жоламаннан хабар жоқ па? Ақшасы таусылғанда келеді ол. Кайфовать етіп жүрген жүр. Молодец, псих. Молодец болғанда бір нос болыпты ғой жігіттер. Қандай нос? Қандай но? Адам өлтіріп қойдың ба не? Ол хуйня. Одан да басқа проблема болыпты жігіттер. Адам өлтіру сен үшін хуйня болса, одан жаман не істедің сен? Или көп адам өлтірдің ба? Түсіндіріп айтшы дұрыстап. Короче, кеше сейфтен заттарды алып үйден шығып бара жатқанмын ғой. Үйде бір адам бар екен. Алтыннан қуалап, екеуміз далада алысып, сойда 4-5 рет пышақ ұрып жедім. Қай жерін оғын? Сейфке барып сумканы ашайын десем, ішінде анау кубик сенің ойыншығың бар екен. Мешать етпесін деп қалтама салам ғой. Сол алысып отқан кезде сол ойыншық түсіп қалды ау сол жерде. Яғни қалды ғой сол жерде ол, Бля, екеуіңде отпечаткың бар ғой да. Көтсің ғой Гоша. Сен қалай тындырып қалды деп сен? Көтіңе тықнауың бәрі. Әдей істемедім ғой енді қадной. Әдей істеген адаммен 4-5 нәрсені домалақ қалтаға сала ма? Монстр ол жерде түспеді ол. Енді қайда? Убийство. Якобы кражадан басталған. Үйдің егелері қонаққа кеткен. Сол кезде қарауылға інісі келген. Бірақ оны қылмыскерлер білмейді. Содан сейфтағы бүкіл заттарды алып, қашып баратқан кезде інісі артынан қуып, осы жерде алысқан. Нәтижесінде алты жерінен пышақталып, қан көп кеткен, жан тапсырған. Ешқандай белгі отпечаток қалмаған ба? Мына бір веждок қылмыскерлерден қалған. Потому что үйде бұндай зат болмаған. Жаңа криминалистерге отпечаток пальцы алды, 2-3 жерінен шықты. Толық информацияны ертең беретін болады, оны Гүлдан алып кететін болады. Тыныштық па, әке? Тыныштық, Дәулет, тыныштық. Сен өзің тірлігін жасай бер. Камераларды көтер, көршілерден сұра, ошым анықтасай барлығын. Сосын
Дела жабылған соң, ананы маған әкеп таста. Хорошо. Давай. Что там дальше не істейміз енді? Білмеймін. Жоламан келсе жасырына тұру керек сияқты. Жасырын жүре шаршап кеттім оның үші. Соңғы күндері тек сол болып кетті. Бірақ енді Мара, бұның соңы немен аяқталатынын білсек те осы жолды таңдадық қой. Сен де мен де явно білеміз бұны. Соңы түрме екен, темір тордың ар жағы екен. Екі жерге қонақпыз ғой. Бұл өмірге де, уақытша өмірге де. Ол жағын білем ғой. Мына өмірде дальше не істейміз, соны айтсай. Бірақ ана келсінші Жоламан. Сосын план басқаша. Ана мен плотно қадаймыз. Сосын басқа қалаға кетеміз бе? Амал жоқ басқа. Кеттім. Қойш. Иә, Нұрекең өзі жандап босатты. Қуама ол кісі. Қуандады, қумағанда да болсын, Айдарға айту керек. Как кабинетке кірмеймін мен қазір. Бүкіл ашу бізден ойын деп тұр ғой. Енді айту керек қой сонда да. Жандаған Нұрекең бе, өздері шешіп алсын. Не болып жатыр? Бардак болып жатыр ғой. Кіші? Қазір кірме айқай болып отыр итакта. Не үшін? Кірсең естисің қазір. Ей, қума, ей. Сатты қумыш. Буранды өзіне қалып түшін. Мәні ақшаң санап ал. Сенем қосаған. Шиха, бірақ бұны ешкім естімесін. Левый ақша да просто. Ал, әкең. Ұрылардың да арасында левый ақша деген болам, мәне. Аузыңа байқап сөге еш. Қандай ұры соған? Ұрлықшы екенің өтірік пәне. Ұрлықшы болмасаң, ана алтынның бәрін қаяқтан алдың? Байлардан алдым. Олар ғана үкімет тонап атыр ғой. Мен бірайша айтқанда қазіргі заманның Робинзон Крузосымын ғой. Ой, сорлай Робинзон Крузо деп бұлда дамыд. Робинзон Крузо болсаң, сол халықтың ақшасын алдың ба, қайттан халыққа таратсай, шөппен саунаға таси бермейді. Аузыңа байқап сөге дедім мен саған, Бәйне, ашуланып кеткеніңіз. Братан, әзілдеп ойнап адырмын ғой. Кішкене кино сияқты осын деп адым, Шиха, не дай бог мына әңгімем біреу естіп қоятын болса, көтіңді айық жеген бе, түсінің бе? Болды, братан. Чорт екеніңді білмейтін, бұл өмірде бір-ақ штук адам бар еді өзі. Болды әкенің маскыңды жыртып кетті, Шерхан жан. Немне біледі, жұрттың бәрі шеше қасқыр жұтып алған ба? Бізге бір сонда қасқыр бұйырмайын болды, духабис болып жүреді. Мара, сен шынымен де солардың арасында барсың ба? Айдар, не болған естің, Көп нәрсе болып жатыр ғой, қайсысы именно? Жоламан босат жүрдік. В смысле? Нұрекең звондатты, босатыңдар деді, босаттық. Нұрекең ба? Иә. Ебать. Қақта жүрсің, Кетші бар, мазға? Бергеш бер, Джон, Нұрекең ойлаңызшы. Мен оны күн түнде артына түсем, оны іздейм, факт табам, ұстайым да, сіз аласыз оны босатып жүре саласыз. Айдар, болсын жоғардан звондат, түсініп тұрсың ба? Сонда не, жоғардан звондат деп жібере салуымыз керек па? Адамдар сонда жоғарда танысым бар деп білгенін істеу керек па, Нұрекең? Бұл өмір ғой, GTA емес. Заң бәріне ортақ. Сен өзі әңгіме түсінесің ба? Заң қалай түсіндіру керек? Оның крышасы жоғарда. Нұрекең, оның крышасы жоғарда емес. Осы жерде. Мен сізге гарантия беремін. Мен оларды да крышасында ұстаймын. Миымды ашытпашы. Басай басқа тірліктерін істесей. Давай мен асылсың. Не болып кетті өзі? Білмеймін ғой. Не болса да мен Айекең жақтам. Пайли, мен де Айекең жақтам. Бірақ... Не бірақ? Миды ашытып жатыр ғой, Кім? Ура, сенен басқа ешкім естімесін. Короче, Нұрекең Айдарды парамен ұстап бер деп тұр ғой маған. Қойш, еркекше ма? Иә. Не істейміз оны? Сен не істейміз деп ұстап бермексің ба, не оны? Чё, ғой?
Нұрекеңнен қалай құтыламыз? Енді айтса мен ондай нәрсе жасай алмаймын деп. Айттым ғой мен. Мен саған айтайын, Айдар бар ғой, пара алатын адам емес ол. Ол жұмысын адал істеп жүрген кісі ғой. Вот именно подстава жаса деп тұр ғой маған. Давай сен онда былай жасашы. Бұл деланы маған лақтыр. Сен бұны мен жасай алмаймын деді оған. Біреуге орғазған қандай болады, мен оған көрсейін. Өзім подставить етемін оны. Мен оны бастық деп сыйлап жүрсем, мал екен ғой таза. База жоқ, Мура, все. А то күнде стресс болып кетті ғой, мен де ше, Мура. Стрессін қайдың, тамақты опырып отырсың, обидительный мощный отырсың ғой. Мура, кувшиннің тамақтары ғой, стресске қарамайды бұл жерін. Любой положениеде қоя бересің ғой бұл жерін тамағын ше. Базар жоқ. Жаман тәтті. Сонда Нұрекеңнің өзі жіберіп отыр ма оны? Иә. Қалай да болсын құрту керек ол кісіні. Прямой связь ұстап отыр ғой солармен. Осы айғақтармен-ақ құртуға болады ғой? Бұмен құртамайсың. Мойындамай шығады ертең. Ортада не зошты Мура кетіп қалады. Одан да бұрынғы делаларды ашу керек. Ішінен явно бір шикілік шығады. Отпечатканы не қылдың? Анықтаттым, бір емес екі адамның отпечаток салған. Базадан данныйларын алып фотодан шығардым. Асықпай көріп шыға беремін. Обед іштің бе? Жоқ әлі. Барып ішіп келе бер. Мара. Соңғы рет 2 күн бұрын келді дейсің ба? Иә, братан. Не үшін кетті? Майда шүйде заттарын өткізіп кетті ғой. Сосын қайда кеткенін айтқан жоқ па? Жоқ, айтқан жоқ. Шоқа, егер менің балдарымнан біреу келсе, немесе мен балдарымды біреу іздеп келсе, бірден өзіме хабарласмақ ма? Хабарласуға нөміріңіз керек қой, братан. Болды ғой, тастап кетемін. Телефон берсем. Сосын анау сақауланып сөйлейтін адам іздеп кеткен кеше. Гоша ма? Қойш? Иә, Гоша ма, сол келіп кетті ғой. Не істеп жүр ол? Не істегенде жиған терген алтындар бар екен, соларды өткізіп кетті ғой. Серьез? Сіз білмейсіз ба? Жоқ. Мен айтты деп айтпаңыз да, братан. Просто левый бір нәрсе деп қойғаны бар еді, просто. Шоқа. Короче, осындай жағдайлар болады. Бірден мына нөмірге хабарласмақ ма? Болды, братан. Все, давай, жолыққанша. Жақсы. Ой, сорлы. Гоша, көрсетейін саған адамға қалай сөйлеу керек екен. Маған жағамда ұстап қойды. Айтсайшы, Мағули, не болды? Не болған? Айдардан сұрайсыңшы. Қай Айдар? Туысқаның Айдар. Неге бәрімізді алдап жүрсің? Туысқаның екен ғой сенің Айдар деген ЖД вокзалда күтіп алған. Ебать, жайшама сен кім аға? О, басқа Айдар ол. Бля, Мара, ақымақ көрмеші мен. Таним деп тұр ғой. Танисың ба мен дегенде танымайын дедім өтірікші. Мага, сен емес па арамыздағы әңгіменің бәрін жеткізіп жүрген? Қумаңдаршы балдар, сондай мал деп ойлайсыңдар ма мені? Айтып отыр ғой енді мал көге. Ишак, өзің көзге түспей тыныш жүрмейсің ба енді? Айттық қой саған. Ойбай, мені ұстайтын, мен туылған жоқ әлі деп жыртылып жүрген ғой. Мәз болдың ба енді? Бля, сәл есім жиып алайшы, сөйлесем туысқаныңмен, бля, шай ішіп отырып. Ой, сөз түсінбейтін мал екенсің ғой сен. О үшін былай, біздің айналысатын тірлігіміз осы төртеуі. Мына екеуін жақсы танисыңдар. Ал мынау кешегі деладан отпечаткасы ілінген күдікті. Кезінде Аламанмен бірге істі болған. Ол кезде де дела оңай жабылған. Паганяласы Гоша псих. А бізде 4-ші күдікті бар. Бірақ ол әлі сұрақ белгісі. Оның да кім екені анықталып қойды емес па? Ол асық шешім болып тұр. Себебі ол күдікті әлі істі болмаған. Сондықтан асық шешімге барудың қажеті жоқ. Біздің мақсатымыз осы банданы құлату және түрмеге қамау. А ол үшін бізге аса қадірлі де құрметті бастығымыз Нұрекеңді бір жақты қылу керек. Оған қалай бір жақты қылады, менде план бар. Бірақ өзің айтамын. Намысты нанға сатқан адамды аяудың қажеті жоқ. А мына төртеуіне келетін болсақ, жеке-жеке ұстаймыз. Сен бәрін бірге істейміз енді. Қазір енді бұлар бірге жүрмейді. Енді бізде открытый война басталды. Кімнен бастаймыз? Жоламаннан бастаймыз. Дәулет, Гүлдана іске кірсіңдер. Все, кеттік біз. Дала шығып айтайық. Үш жерде айта берсей. Кабинетте залғыш бірден оқып қалсашы. Кабинеттің кілті менен басқа ешкімде жоқ. Ол нәрсенің бәрін ойланып жүрмін ойымда. Үш темекі жеп отырып айтайықшы бар.
Рахметін айтып жүрсін ананың өмір бойы маған. Заң паңына қарамай босатып жібердім. Сенің міндетің ғой енді осы. Неме? Міндетің? Миымды ашытпашы аламан. Сонда сендер тірлік жасай алмайсыңдар, сонда көтімді азлап жүрім керек па? А? Біз олай келіскен жоқпыз. Болды, эмоцияға беріле бермеш. Кінә бізден. Кешегі наводканың долясын шотыңа аударып жібердім. Наводка сәтсіз болды бірақ. Іште веждок қалып кетті. Сендер не істеп жүрсіңдер, Көттеріңді тазалауым керекпін ба немен сонда? Осы жол ғана. Ана веждоктың көзін құрсаң, келесі наводканың 100% ақшасын өзің аласың. Кімде ол веждок? Айдарда, басқа кімде? Сол Айдардың көзін құртшы. Короче, енді наводка беретін кезде өзім хабарласам басқа нөмірмен. Түсіндің ба? Енді жолығудың қажет жоқ. Все, эмоцияға беріле бермей. Тірлігіңді істеш. Қолынан келеді ғой, көзін құртшы ананы. Все, жолыққанша. Давай. Оны енді қайдан табамыз? Білмеймін. Оны табамыз ғой. Жердің астына кіріп кетсе. Бірақ по-любому жібер жесе не істейміз оны? Ой, ол біз шешетін нәрсе емес, главное ұстап берсек болды, өздері көреді ғой. Күлеге, осы не yapsın? Еркек болып туылмағасың, Не болды? Сенде кейбір еркектерде жоқ характер бар да. Сен кән Әлия, Мәншүк апаларымыз сияқты. Нағыз батырдың ұрпағысың ғой. Саған. Қайда өрен деп жатсың да? Бүгін бір туған күн бар, Күлеке. Жақсы дос бала ғой. Армасам болмайын деп тұршы. Сен бүгін тірлікті бастай бер, мен ертең қасыңа қосылам. Сен мақтағаныңнан қорқып едім сен. Все? Давай, Күлеке, абайлап жүре. Уандайсың ойсың, что? Сауап саған. Адам айтқанын тыңдамайсың ғой. Көтің бүлдеп шықтың өзің. О хуйня. Анау Айдар деген маған родной болып шыққан ше. Сенімен кейін сөйлесем айтпақшы. Сен не крысовой етіп жүрсің? Түсінбедім. Сыртқа шыға тұршы бар. Анау не сандырақтап отыр? Сандырақтап тұрған жоқ ол. Шынымен солай. Ана Айдар дегенді Мара екеуміз күтіп алғанбыз. Танып тұр ғой мен. Айттым ғой саған, сені бір жерден көрген ол деп. Сонда Мара бізге осы уақытқа дейін ештеңе айтпаған ба? Солай болып тұр ғой. Бля, Мара. Қайда өзі? Білмеймін. Мара, сука, бля. Қалай өзіңде? Нормально ма бәрі? Нормально ба? Ішерің ауырып атқан жоқ па? Нормально. Жат, демал, тұрма орнына. Нұрекең сені подставить етпек шолған негіз. Оны дәуіш айттым, дело маған лақтыр дедім да. И ертең Нұрекең маған шығады ғой. Сөзі екеуміздің арамызда не толып жүру керек. Чтобы анау өзін подставить етіп жүрді үшін. Оны түсіндім ғой, бірақ дәулетші. Саған айтқан адам Нұрекең айтпайды деп ойлайсың ба? Неше, оны да сендіре саламыз ғой. Жақсы план негізі. Рахмет саған, Мура, от души. Неше? Жоқ, басында енді сен отыратын орынға негізі мен едім ғой, басын жек көрдім сен, таза жоқ. Бірақ кейін уақыт өте келе сен жақсы адам екеніне көзің жеткеннен кейін. Мен өмірде өзім шындық жақтан постоянно. Шындық әрқашан өзіңіз істейді ғой. Онда бірінші Нұрекең, сосын аналар да? Нұрекең деп айтпай қойшы, мал бол таза. Кім болса да әйтеуір сол болып тұр ғой. Жақсы онда, Мура. Мен қызыма барып затын берейші бағанағы. Ана Жоламан деген бәле қызымды менен бұрын көрген болып тұр ғой. Айтпақшы оның аэропортта алған екен ғой. Анау ең сайрап келе жатыр еді, мал звондаттаған бәрін атымен қылып жіберді. Босатып жіберді ғана. Бопты ғой, бәрін бір жақты қыламыз ғой. Жақсы сонда. Все. Жол болсын. Рахмет. Родной, түсінші, мен саған осы уақытқа дейін иттік жасаған емеспін. Просто ақша көбірек керек болып қалды. Неге? Қызыма. Қоймадың ба соны, бля, айттық қой саған, тасташы соны деп. Тастай алмай жатырмын, брат. Қанша тырыстым, болмай жатыр. Мен сендер түсінбедім. Сенің тірлігің мынау, Мараның тірлігі анау. Вот, брат, маған көттік тірік, мен саған шынымды айтып отырмын. Қайда ол өзі? Көт ашығаннан кейін туысқанына кеткен шығар. Брат, соны бір жақты қайық, родной. Келмей қоймадыңыз ба?
Болды, ашуым бар. Ішіп отам, айттым ғой, жұмыста болдым деп. Мә сосын. Көрінген жерге тастамасам мынауыңды. Сонда датово күтіп алуға да лайық болмадық ба? Жұмысыңыз қашан бітеді осы сіздің? Или жұмыс деген жай үшін сылтау ма? Сезім сөніп баратыр ма? Оны айтыңыз онда. Қылмаш ботам. Бітеді Құдай қаласа. Жұмыс бәрі бітеді, үйленеміз бәрі жақсы болады. Қашан жақсы болады? Или ұнамай баратсам, айтыңыз ұнамай баратсын деп жүрмек қояқ онда. Қысшы мақұл. Мысалы не дедім? Не жағдай болса да бірге боламыз дедім ғой. Жеги, бұлай қыламыз, бірақ мен ек қоян атамыз. Сендер дым білмегендей Мараға ештеңе білдіртпей жүре бердіңдер. Мен бүгін анау ментпен сөйлестім. Анау веждоктардың көзін құртатын болды. Сөйтіп, оған наводкың 100% ақшасын аласын дедім. Ол ілінді. Сонымен? 1. Ментті қадаймыз. 2. Мараны подставить етеміз. Сөйтіп Айдар өзінің туысқанын ұстайды. Сол моментті пайдаланып, біз басқа қалаға қашып кетеміз. Түсінікті ма? Все. Болды. Қалай дос? Жақсы, өзің? Жақсы? Жақсы ма сенде? Мен квартирадан көшейін деп отырмын. Неше? Жай. Мә. Мынауын тауып алдым. Жақтан? Жай әшін. Адам өлген жерден тауып алдым. Досым, білесің ғой, мен сені жақсы көрем. Ну, по-братски тыңдашы мені. Сенде аз ғана уақыт бар. Бұл қаладан жоқ болып кетші біраз уақыт. Сосын қара жұмыс болса да істе. Ана жалғыз шешеңді аяп.